Подожди, сен бар ғой, мен ақында айтып тұрсаң да, международный правозащитный ұйымдарға айтасаң, Аман Сәгидуллаев мынандай мынандай қылып жатыр деп, не? Ол адамдар маған шығып сұрайды, олар не? Прямой маған шығып айтады, Аман сен сондай сондай қылдың ба деп, не? Это что называется? Это разведка или шпионаж? Не деп атайтын? Ой, мен расын айтайын да, Аман аға, сізге. Сіз анау 10,000 рогатка алып қоланайық, там Ақылбек қарғалпақ па, қарғалпақ па емес пе білмеймін мен. Ақылбек СМБшник, там Тағыр Вали, бұрын Дәулетмұрат аға туралы айтқан кезде сіздің, расын айтайын, сіздің соларды естіп мен сәубетлесетін адамлар, журналистлер, атларын айтпақ қойым, сөйлескісі келмейді. Айтады, мына Аман аға құсаң, хаммен Аман аға құса, өтірікті теуіп, көбіртіп жүресілер. Рогатка туралы, басқа бір біле туралы. Репутация түсіп кетіп барады. Репутация түсіп кетіп барады. Сол кезде мен сіз туралы айтатын, ашық айтамын. Сіз бүлдіріп атсыз бәрін. Кезінде де, сіз үлкен, мен конкретін айтайын, сіз үлкен қатеңіз болды, 14-13 жыл, бір күн шығасыз, Владимир Владимирович Путин, помогите нам получить независимость, анау мынау дейсіз, екінші шығасыз, Алексей Навальный, мы тебя поддерживаем, Путинға қарсы шығып атқан адамды қолап қуатылайсыз, екінші шығасыз. Қысқаша айтқанда, қорғаушыларға мен сіз туралы ашық айтайын, сізге бетіңізді айтып атырмын, бетіңіз көрмей тұрға, сіз бүлдіріп атсыз. Қарғалпақ активистлеріне, құқығына нелерге, диаспораға сенім, шетелдерден сенімді төмендетіп жатырсыз. Бұзып жатырсыз, түсінесіз ба? Надежда Атаева сатқын болса, томан шығарған Надежда ғой. В основном сол не қылды, қар кетеді. Томаны шетелге шығарған Грузия болады ма? Енді Грузияны жамандап жатырсыз, Грузияға. Қарекет етті ғой. Тома сол Грузияда қалғанда жүретін еді қазір. Суық камерада отырмай, ақтөбеде.